Батыс әскери қолбасшылығының 44 сарбазы жоғары оқу орнында тегін білім алу сертификатына ие болды. Оның екеуі біздің өңірде орналасқан 25-17 бөлімінде қызмет етеді. Олар мерзімді әскери қызметін өтеу кезінде көрсеткен нәтижесіне байланысты Ақтөбе қаласындағы әуе қорғанысы күштерінің институтында оқуға мүмкіндік алды. Байқауға еліміз бойынша ұлттық ұланның 6400 сарбазы қатысқан, оның 621-і іріктеуден өтіп тегін білім алу сертификатына ие болып отыр. Сарбаздарды ұлттық бірыңғай тестілеу сынағынсыз қабылдау үшін арнайы платформа жасақталған. Онда әскери қызметін өтеушілердің оқу үлгерімі, ұрыс дайындығы бойынша тапсырған сынақтардың нәтижесі енгізіледі. Осындай жеңілдіктер тағы да көп болса, көп бола берсе, онда осы әскерге деген жастарды әскерге деген шақыру барысында ынталарын оятады деп сенімдемін. Әскерде жүрген кезінде ең бірінші қатаң тәртіп, ең бірінші алдымен қатаң тәртіп және атыс жаттығулары, дене дайындығы ол ең бірінші жүреді әскерде барлық сарбазда. Сол тәртіп пен дене жаттығу, ату жаттығулары болса, жауынгер дайындық сабақтарынан үздік көрсетсе, онда оқуға түсуге мүмкіндік бар. Қуанышбек Мұратов әскери адам болуды бала кезден армандаған, мектепті аяқтаған соң кәсіби білім алыпты. Кейін осындай мүмкіндіктің барын естігенде әскерге баруға деген ынтасы одан әрі артты. Өзінің қырағы қызметінің арқасында үздік нәтижеге қол жеткізді. Қорғаныс күштері институтына грантқа оқуға түстім. Қай қалада ол? Ақтөбе облысында. Ақтөбе қаласында өзімнің тұрып жатқан жерімде. Ақтөбе қаласының тұрғыны болғаннан кейін сол институтты көріп тұратын болатын, сол бала кезімдегі арманым болатын, соған жетіп атырм арманыма осы әскерге келу арқылы әскери бөлімнің арқасында. Ал Тәбәрәк Әлинұр отан алдындағы борышын өтеуге Алматы облысының Еңбекші Қазақ ауданынан келген. 22 жасар жігіт әскери қызмет көп нәрсені үйретті дейді. Қызметті негізі жақсы бағада өтіп шықтым деп ойлаймын негізі. Өйткені ату жарыстар, ату дайындықтарында да көрмесе өзімнің командирлерім мені жақсы жетектеп шықты дейм. Қиынға соққан жоқ негізі, бірақ та енді үйренуге болады қазір. Бәрі үйретті командирлер бәрін. Жақсы бұл жерде, бәрі мықты сақталған әскери тәртіп, тазалығы жағынан бәрі жақсы негізі. Негізі армияға өзім келдім менге. Облыстағы 55-17 бөлімінде қазіргі уақытта 400-ден аса сарбаз әскери борышын өтеуде. Олардың барлығы да жоғары оқу орнында тегін білім алу сертификатына ие бола алады. Конкурстық іріктеуде жауынгерлік даярлық бағдарламасын меңгеру деңгейі, жеке тәртібі, арнайы міндетті толық орындауы, психологиялық жай-күйі ескеріледі. Бұл игі жоба жылына 2 рет ұйымдастырылады. Ажар Гүләлиева, Әділбек Исақов, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.